Армысыздар эфирде жаңалықтар. Күннің айшықты оқиғасы біздің топтамамызда. Студияда Алмас Мұсабеков. Бүгінгі жаңалықтарымыздан көретіндеріңіз. Қарағайлы ауылының тұрғындары неге шенеуніктерге сенімдерін жоғалтқан? Таза ауыз су мен түзу жолға жарымаған жұртшылыққа шенеуніктер қандай серт берді? Бірер минуттардан соң. Ал 12 жыл бойы ішінде хирургиялық қысқышпен жүрген қарағандылық қария дәрігерлердің қателігін дәлелдей алмай жүр. Айтуынша, 2003 жылы ота жасаған Шахтинск қаласының ақ халаттылары 20 сантиметрлік темірді ішінде ұмытып кеткен. Абай ауданы полиция өкілі есірткі сатып жатқан жерінен қолға түсті. Есірткіге қарсы күрес бөлімінің қызметкері жергілікті тұрғынға героин саудалап жатқан жерінен ұсталған. Қарқаралы ауданының іргесінде ауыз суға тарыққан, түзу жолға жарымаған халқы қоқыстан көз ашпайтын Қарағайлы ауылы бар. Үш бірдей алпауыт кәсіпорын түрлі түсті металл өндіріп табыс тапса да елді мекеннің көркейетін түрі жоқ. Жергілікті тұрғында жылда жоқшылықтан құтқарамын деп серт беретін әкімнің уәдесіне тойғандықтарын айтады. Шыдамдары шегіне жеткен Бұқараның базынасымен біздің түсірілім топ танысып қайтты. Төскейінде төрт түлігі шұбырған, қорасы қисайған, шаңы бұрқыраған Қарағайлы ауылы бұл. Кезінде 16 мың халқы болып дүркіреген ең ауқатты елді мекендердің бірі болып саналған қойнауы пайдалы қазбаға бай. Алпауыт кәсіпорындарға ол жалы жер. Бірақ қазір Қарағайлы Қазақстанның қайыр бір нүктесіне ғана айналғандай, ескіліктің елесін бір шенді жаңарта алмады дейді ауыл халқы. Осы Қарағайлы ешкімнің көзіне ілінбеді. Ешқандай әкиматтардың, ешқандай әкімдердің келіп кетіп көріп, аралап, халықпенен сөз қосып, бас қосып, ешқандай бір келісім болған жоқ. Өйткені Қарағайлының халқы бір далада жайылып кеткен малдан да жаман болдық. Қарағайлының әкімін ол 2 жылда бір айырбастайды. Бір шеті Семеймен ұласқан Қарағайлы кеңес тұсында ядролық жарылыстан үрейлене таң атырса да дәл бүгінгідей жоқшылыққа тап болмағандарын айтады халық. Бұрынғы 16 мың тұрғынның тек 5 мыңы қалған, олардың барлығының күндері бір құдыққа қарап отыр. Машанова көшесіне былтыр свет орнатты. Иә, екі ай жанды. Кімді алдайды? Кімді алдайды? А? Мен кәрі жалғыз адаммын. Бір кәтке суды кейде 150 теңгеге сатып аламын. 40 мың теңге ғана пенсия аламын. Айналып сатып аласыз суды сонда. Ана бала көшеде келе жатқан баладан сатып аламын. Мен әкеле алмаймын ғой. Колонка алыс. Колонка толып тұр. Ана 7-8 колонка. Екеу үшеуінде ғана су бар. Судың тапшылығынан ауылдағы 100 балаға арналған жалғыз балабақша да жаңа оқу жылында ашылмай отыр. Ата-аналар бүлдіршінді мекемеге жетектеу үшін 5 литр суын құшақтап баруға мәжбүр. Оны білім ордасының басшысы да жасырмайды. Енді су осы кент бойынша енді судың мәселесінен су жоқтықтан ашылмай отырмыз. Сабылай балабақша бала қабылдауға 100% дайын. Ауылда тепсе темір үзетін спортқа құлшынған жастар көп, бірақ екі қолға бір күрек таппай жүргендері басым. Ал облысты Нығматулин билеген тұста өзі әдейлеп келіп ашқан спорт сарайының сыйқы осындай. Төбесі түсіп, жарамсыз күйде. Сонда да республикалық жарыстарда Қарағайлының намысын қорғап жүргендері бар. Тіршілік нәрі бұл мекемеде де жоқ. 2009-дан бері ашылғаннан бері бір жыл ғана істеді ғой душевой дегеніміз. Одан кейін душевой жұмыс істеген жоқпын. Не балалар нетеді, дайындалады да үйлеріне барып жеңіл желпі жуынады да сабақтарына барады. Енді басқа амал жоқ, басқа шара жоқ. Ауылдың төрт құбыласы алпауыт кәсіпорындардың мекеніне айналған. Алтын, мыс, темір шығаратын зауыт басшылары да келген сәттегі уәделерінен тайып тұр дейді тұрғындар. Бизнесмендер олжасын тауып жатқанмен улы ауасын жұтып жатқан біз дейді ашынған топ. Жолды қарғ етемін деген серттері де желге шыпты. Мына орталық көшені тазалаймыз, базар ашамыз, ән жерге магазин ашамыз, детсадқа барлығына көмектесеміз деп. Түкті көмектескен жоқ. Қаңыраған үйлерге толы ауылға жарылғыш зат түскенде кейіпте айналасы қоқыстан жайрап, бүлдіршіндері әткеншек емес, қара бетонда сырғанап жүр. Былтыр төселген асфальттарының өзі көпке жарамаған. Асфальт жетпей қалды дейді. Өйткені былтыр Қарқаралының 190 жылдығы болды. Биыл 191 жылдығы болса тағы да бізге түк жетпейді. Өйткені Қарағайлы как былай орысша айтқанда как отшельник. Қарағым, бізде адам сияқты өмір сүргіміз келеді. Бізде жарық жерде тұрғымыз келеді, тәтті су ішкіміз келеді. Ел аман болсын. Міне қазір кризис қой, жағдай түсінеміз. Бірақ Қазақстан содан арасынан өтіп кетсін деп тілеймін. Сендер бірге келгенде бізге не істеймін дейсіңдер. Көше тазартуға, суға, қалел мақсұты бақша берсін.
Қарқаралы ауданы әкіміне өкпелі жұртқа жергілікті басшы да есеп бермейтін көрінеді. Жыл басында ауыз су үшін бюджеттен 1 миллион теңге бөлінгенін айтқан, бірақ мұнара орнатқан мердігер істі шала тындырған. Әкімдіктің өзі соттасып жатыр қазір. Ал жол жарық тартуға тағы қаражаттың жоқтығы қол байлау екен. Маған дейін істеліп кеткен дүние, келесі жылға бюджеттік өтінімге кіргізіп отырмыз. Егер қаражат мәселесі шешсе, оны салуға арға жұмыс жасаймыз. Әкім Мырза ауылды тазарту үшін де арнайы техника қажет дейді. Ол да ауданнан ауыспай жатыр екен. Бәрін жақын арада қатырамын, тындырамын деген басшы тағы да халыққа уәде беріп қалды. Гүлназия Мерханқызы, Жасұлан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал 12 жыл бойы ішінде хирургиялық қысқышпен жүрген қарағандылық қария дәрігерлердің қателігін дәлелдей алмай жүр. Айтуынша 2003 жылы ота жасаған Шахтинск қаласының ақ халаттылары 20 сантиметрлік темірді ішінде ұмытып кеткен. Денсаулығы күрт нашарлаған Бектұр Тоқмағанбетов қазір тамақ ішуден қалыпты. Бірақ дәрігерлер зейнеткердің ағзасында медициналық құрылғының 40 жылдан бері жатқандығын айтады. Қатты білінбейді өзі, бірақ денсаулығым солай. Түміндей берді, кейінгі үш жылда тамақ ішуден қалды. Хирургиялық ота кезінде мақтаны қысуға арналған бұл құралмен Шахтинск қаласының тұрғыны 12 жыл бойы жүргенін айтады. Ағзасындағы 20 сантиметрлік темір денсаулығыма әуелі зиян келтірмеді дейді, бірақ кейінгі кездері тамақ батпай, төсектен тұрмайтын болыпты. Көп жолмайын, терлей беремін. Енді осы слабостей ма, шаршап қалам. Бұрын мына осы үшінші этажға свободно жүгіріп шығатынмын, қазір тоқтап, екі-үш тоқтап барып шығамын қазір. Онсыз да жүрек талмасымен ауыратын қария 2003 жылы ота жасатып, өтіндегі тасын алдырған. Қайшы тектес қысқыштың сол кезде Шахтинск қаласының дәрігерлері ұмытып кеткенін ашық айтады. Емделмеген емханамыз қалмады деп зар илеп жатқан жақындары ішіндегі медициналық құралдың қалып қойғанын жекеменшік ауруханалардың бірінде тексерістен кейін ғана білген. Бірақ ақ халаттылардың салғырттығын қайда барса да дәлелдей алмай жүр. Сіздерден көмек сұраймын. Осы біздің жағдайымызды естіп, бізге бір көмек берсеңіздер екен. Біздің ана соттатып біреуді нетіп деген шырылдату деген бізге керек жоқ. Ал Шахтинск қаласының дәрігерлері өздеріне шаң жуытар емес. Бар кінәні Киевка ауданының ауруханасындағыларға сілтейді. Үйткені қайта 70 жастағы зейнеткердің өмірін сақтап қалдық деген ақ халаттылар алғашқы ота 40 жыл бұрын сонда жасалған дейді. Сөздерінше қайшы сол кезде қалған, бірақ денесіне екінші рет пышақ өздері салған дәрігерлер ішекке оратылған қысқышты көрмепті. Біз ота жасағанда қысқышты пайдаланған жоқпыз. Сондықтан бұрыннан қалған болуы мүмкін. Екінші рет операция жасағанымызда қысқышты іріңдеген шектің арасынан көру қиын болды. Бар құралын хирургиялық бөлімге санап кіргізетін дәрігерлер қысқышымыз да мақтамыз да түгел болды деп ақталды. Қазір қарияның ішінен табылған темір сараптамаға жіберілді. Ал Бектұр Тоқмағанбетовтің көздегені дәрігерді соттау емес, өзіне келтірген моральдық шығынды өтеу ғана. Үйткені қарттың өмірі қымбат дәрілерге бағынышты. Мейрамгүл Салқынбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль сауда белгілерімен. Галвин – А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі – аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Ал Абай ауданында есірткіге қарсы күрес бөлімінің аға полиция қызметкері героин сатып жатқан жерінен қолға түсті. Прокуратура қызметкерлерінің айтуынша тәртіп сақшысы героинді Nissan көлігінде ұстаған. Әзірге тергеу өкілдері барлық ақпаратты жарияламай отыр. Тек әріптестерінің қылмысы туралы жедел ақпарат түскен бетте облыстық ішкі істер департаментінің қызметкерлері оны оқиға орнында құрықтаған. Тұтқындалған полиция қызметкерінің жасы 26-да. Қазір аталмыш іске қатысты қылмыстық іс қозғалып, тергеу амалдары жүргізілуде. Есірткі заттарының екінші рет айналымға түсіп кетпеуіне орай жүргізілген жоспарлы операция кезінде Қарағанды облысы ішкі істер департаменті өзіндік қауіпсіздік басқармасының қызметкерлері Абай аудандық ішкі істер басқармасының қызметкерін ұстады. Ұсталған полиция қызметкері уақытша ұстау изоляторына қамалып, сотқа дейінгі тергеп-тексеру және қызметтік тексеру жұмыстары жүргізілуде. Облысымыздағы ірі қара мал санағын қыркүйек айының соңына дейін аяқтау қажет. Облыс әкімшілігіндегі жиында аймақ басшысы өңір әкімдеріне осындай тапсырма берді. Аталмыш сала бойынша берілген 90-дық есептердің қорытындысы жария болып, аймақтардағы ақша тұяқтыларының жайы назарға ілікті.
Өңірлердегі мал басын санау бірнеше әдістер арқылы жүргізіледі. Табындарға бөлінген ірі қаралардың құлағына сырға салу, оларды нөмірлеу немесе таңба басу секілді мәселелері әзірге ақсап жатыр. Берілген тапсырмаларды толықтай орындамаған аймақтардың арасында Ақтоғай, Шет, Бұқар жырау, Жаңарқа, Ұлытау аудандары да бар. Ағымдағы жылда мал құлағына тағылатын сырғаның аздығынан бұл мәселе әлі күнге дейін өткір күйінде тұр. Ауыл шаруашылығы министрлігі әзірге нөмірлі сырғаларға берілген өтініштерді тек шілде айында ғана қабылдады. Сондықтан да енді жыл аяғына дейін бұл сырғаларды аламыз деген үміттеміз. Облысымыздағы ветеринария мамандарының айтуы бойынша ауру жұқтырған малдарды соятын арнайы цехтар жоқтың қасы. Аталмыш мәселені шешуде шенеуніктер Арай Кейзет жауапкершілігі шектеулі серіктестігін тартуды көздеп отыр. Кәсіпорын ет өнімдерін қабылдай отырып, оларды консервілеп шығармақ. Тағы бір мәселе елді мекендер мен алыс ауылдарда ауыл шаруашылығына қатысты бұрын пайдаланылған құрылғылар қазір мүлдем қолданыстан шығарылған. 2013 жылы облыс бойынша құны 48 миллион теңге болатын барлығы 20 құрылғы сатылып алынған. Бірақ та осы күнге дейін аталмыш құрылғылардың Қарағанды қаласы бойынша тек біреуі ғана пайдалануға берілген. Ал басқа аймақтарда оларды ешкімде қолданып жатқан жоқ. Аймақ басшысы Нұрмұхамбет Әбдібеков өз істеріне салғырт қараған мамандарды сынға алды. Мал құлағына сырға салып, таңбалауды кейінге қалдырып жүргендер басшылықтан сөгіс алды. Ал кей аудан әкімдері бұл мәселені маман жетіспеушілігімен түсіндірді. Кенжелде бұл не осындай маман жоқ, ол керек, малдарын ауырып атыр, оны емдейтін де ешкім жоқ. Қалай емдеу, оны бақылап, тәртіп беріп отыратын адам, маман жоқ. Мәселе сонда ғой, сосынан не ауру шыға келеді, көбейеді, сосын оны өсірген малдың ешқандай пайдасы түспейді ғой ана. Қарағанды облысы бойынша мал шаруашылығына қатысты мәселелерді ветеринария басқармасы қарастырады. Олардың құзыретіне 18-ге жуық бөлімшелер мен станциялар және 200-ден астам түрлі бөлімдер кіреді. Меруерт Балкиева, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ақпараттың қолжетімділігін кеңейту жайында заң жобасы бірнеше жылдан бері созылып келеді, ал мәжіліс депутаттары аталмыш мәселені тағы көтеріп отыр. Халық қалаулыларының айтуынша, Қазақстанда орын алған жағдайларға толық мәлімет берілмейді. Құқық қорғау органдары қажетті ақпарат таратудың жолдарын заңмен тыйып тастаған. Аймағымызда да осы төңіректе түйінді түйткілдер жеткілікті, деді журналистер қауымы. Департаменттің бастығын азғандау керек, анау керек, мынау керек. Шымкент пен Таразда 2 сағаттық мамыре болды ма? Кешкісін шығып тұрып, врачы, қалпы журналистер, есімдер, бағаны аяқсынды, көз шықты. Бізді үйтіп көріміз. Бізді көлеңкесіне жатады. Мемлекеттік органдардан ақпаратты алу қолжетпеске айналған дейді қарағандылық журналистер. Оның ішінде әлеуметтік, құқықтық, медицина салалары бойынша уақытында толық мәлімет берілмейді, немесе сағыздай созылып, мерзімі өтіп кететін жағдайлар жиі кездеседі. Шенеуніктердің жалтақтығынан баспасөз қызметтері де іс жүргізіп жатыр дегеннен аса алмайды. Тілшілер қауымы шынайы ақпарат берілмеу себепті ғаламторда да жалған деректердің жарық көретіндігін айтады. Үш күнде ақпаратты беру керек дегенге сілтеме жасап, үш күні ар жағында, тағы үш күн оның ар жағында бір апта созылады. Ал бізге, журналистерге мысалы, ақпарат дәл қазір керек болады. Біз материалды шығару керек болсақ, бізге де ақпарат дәл қазір керек болады да, жаңағындай түсініктеме берілмегеннен кейін жалған ақпарат та шығып кетуі мүмкін. Елімізде 2009 жылдары нақты деректер көпшілікке ашық түрде жеткізілетін, бақта көтерілген мәселелер де жоғары жаққа өткір қойылатын. Бүгінде құқық қорғау органдары уақыттан жүйек шынайы ақпараттың таралу жолын заңмен тізгіндеп тастаған. Тәуелсіз сарапшылардың пікірінше, экономикалық дағдарыс, ғарыш саласы, әскери полигондардың экологияға әсері, бизнестегі қитұрқы жолдар тақырыптары көтерілмейтін болды. Оған қоса мемлекеттік қызметтегі жемқорлықтың белең алуы, сыртқы елдердің Қазақстанға ықпал жайында мәліметтер де жабулы қазан күйінде қалады екен. Ответственность в виде штрафа 30 месячных расчетных показателей за то, что госслужащий неправомерно отказал в предоставлении информации или предоставил ложную информацию или там неполную. Жаңа заң 42-те парламент қабырғасында қаралып, қазан айында сенатқа жіберілмек. Депутаттардың пікірінше, велосипед ойлап табудың қажеті жоқ, тек ақпарат тарату әлемдік стандарттарға сай жүзеге асса болғаны. Жаңабек Нарев, Олжас Ғаббасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал банкротқа ұшыраған Валюттранзит банкі салымшыларына депозиттер бойынша төлемдер беріліп келеді. Аталған банктегі қарызын алу үшін қолданушылар Банк Центр Кредит акционерлік қоғамының бөлімдеріне барып өтініш беруі тиіс. Бұл жөнінде Қазақстан Республикасы Ұлттық банкі Қарағанды филиалының бас маманы хабарлады.
Оның сөзінше бүгінде 2,5 мыңнан астам салымшы өз ақшаларын алу бойынша өтінім білдірген. Ол үшін Центр кредит банкінің кез келген бөлімшесіне барып құжаттар тапсыру керек. Маманның айтуынша депозиттегілері қосылған сыйақыны есептемегенде 5 миллион теңгеге дейінгі қалдық ала алады. Растайтын құжаттар келіп түскен күннен бастап 5 жұмыс күн ішінде төлемдер төленеді. Қазақстан Республикасы заңының кейбір тармақтарына өзгерістер мен толықтырулар енгізілуіне байланысты ағымдағы жылдың 10 тамызынан бастап Валютранзит банк салымшыларының ақшаларын қайтару бойынша жұмыстар іске асырылып жатыр. Мұны орындауға екінші деңгейлі банктер арасында конкурс өткізілген. Нәтижесінде Центр кредит банкі танылған. Салымшылар аталған жерге барып өз ақшаларын ала алады. Жыл басынан бері қаламызда орын алған өрттің 70% тұрғын үйлерде болып отыр. Тілсіз жаудың белең алуының басты себебі тұрғындардың қауіпсіздік шараларын сақтамауынан туындауда. Тамыздың 28-де Ленин көшесіндегі 13 қабатты үйдің 4-ші қабатында да аталмыш жағдай қайталанған. Самалдықтағы тоқтың қысқа тұйықталуынан туындаған өрттен үйдің 64 шаршы метр жанып кеткен. Әйтеуір адам өлімі орын алған жоқ. Ал оның алдындағы 6-шы қыркүйекте болған келеңсіз оқиға қайғылы аяқталды. 14-ші ықшам ауданында тілсіз жаудың кесірінен бір ер адам ажал құшты. Үйдегі өрттің өршуіне самалдықтың ағаш пен тез жанатын материалмен қапталғандығы да әсер етуде. 4-ші жағдай қызметінің мамандары халықты келеңсіздіктің алдын алуға шақырады. Учез города Караганды напоминает, что төтенше жағдай мекемесі қала тұрғындарына тамақ істейтін плитаны, электр құралдарына абай болуды ескертеді. Балалардың отпен ойнамауын да қадағалау қажет. Егер оқыс жағдай бола қалса, бірден 101 немесе 112 нөмірлеріне қоңырау шалыңыздар. 16 қыркүйек күні Қарағанды қалалық мәслихатының кезекті сессиясы өтеді. Күн тәртібінде қаралатын мәселелердің қатарында қаланың су құбырларын тазарту жұмыстары бар. Сондай-ақ жылу және электр желілері мен инженерлік инфрақұрылым нысандарын пайдаланудағы дайындық жұмыстары да жария болмақ. Сессияның кезекті отырысында құрылыс, экология, көлік, байланыс, тұрғындарға коммуналдық тұрмыстық қызмет көрсету мәселелері де қарастырылмақ. Сонымен қатар Қарағанды қаласы көшелерін қайта атау бойынша республикалық ономастикалық комиссия қарауына ұсыныстар енгізілетін болады. Елбасының тапсырмасымен Нұрлы жол мемлекеттік бағдарламасы аясында шаһарымыздың орталық көшелерінде жылу құбырлары қайта жөнделуде. Нәтижесінде 4 учаскеде 150 мың гигакалорий жылу энергиясы үнемделеді. Жобаға 2 миллиард 7 миллион теңге бөлінген. Жөндеу жұмыстары қазан аяғына дейін жалғаспақ. Жылу құбырлары Гогольден бастап Ерубаев көшелерінде жөнделсе, ал Әлиханов, Ленин және Кастилла көшелерінің аралығында құбырлар батыста қолданылып жүрген жаңа технологиямен атқарылуда. Онда тұрбалар жерге бірден төселеді, үстіне топырақ жауылып, плитаға қойылады, беті асфальтпен жабылады. Бұл жерге бұрын реконструкциялық жұмыстар жасалған жоқ, тек апаттық жағдайда ғана жөндеу жүргізілген. Енді темір арқа және НС система мердігерлік компаниялар жұмыс істеп жатыр. Бұл бағдарлама Қарағандыда алғаш рет орындалуда. Осы тұрбалары арқылы қаланың орталығындағы 385 тұрғын үйге жылу жіберіледі. Бүгінде Пришахтинскідегі жұмыстар да бітуге жақын. Келесі жылдары Майқұдық пен оңтүстік шығыс ықшамаудандарында қайта жөндеу жүргізіледі. Биылғы жылы 4 шақырым 123 метр құбыр жөнделеді. Келесі жылы 3 шақырым 600 метр жоспарлап отырмыз. Осылайша жылда құбырларды ауыстырып отырамыз. Құбырларды шіруден сақтау және жылуды үнемдеу үшін арнайы материалдармен қапталады және 10-15 жылға дейін жарамды болады деп күтілуде. Сондай-ақ ақауы бар орындарды тиісті құрылғылар көрсетіп тұрады. Қыркүйектің 30-ына дейін монтаждық жұмыстар жасалады. Одан кейін шұңқырларды жауып, асфальт төсейміз. Қазанның 15-іне дейін бітіреміз деп жоспарлап отырмыз. Реконструкция жұмыстары заманауи үлгіде атқарылғандықтан жылу беретін компанияға да халыққа да тиімді болмақ. Жаз бойы айналма жолдың азабын тартқандар қыс айларында жылы үйде рахатын көрмек. Жаңабек Наров, Олжас Ғаббасов, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, бүгінгі редакциямызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.